Ресейдің Магнитогорск қаласында хоккейден Иван Рамазановты еске алуға арналған жарыс басталды. Турнирге құрлықтық хоккей лигасында өнер көрсететін 4 команда қатысуда. Атап айтқанда, жергілікті Металлург, Трактор, Югра және Астананың Барысы өзара шеберлік байқасып жатыр. Астаналық клуб алғашқы кездесуде айдын иелерімен күш сынасып, ұтылып қалды. Денис Зарипов, Евгений Тимкин, Сергей Терещенко және Денис Платоновтар Барыстың қақпасына жауапсыз 4 шайбы соқты. Трактор мен Югра арасындағы тартысты кездесу 5-2 есебімен Трактордың жеңісімен аяқталды.